Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің алғашқы дәрісіміз компьютерлік жүйелерге кіріспе, компьютерлік жүйелердің архитектурасы. Сіздер білесіздер ме? Ең алғаш компьютерді 1981 жылы ақшта 12 килограммдық болып шығарылған. Алғаш халыққа солай ұсынған. Және оның алғашқы салмағы 12 килограммды құраған. Және оның сомасы сол кездегі доллармен 1795 доллар тұрған екен. Және әлемдегі ең алғашқы бағдарламашы ол әйел азаматы болған. Ол ағылшындық Ада Лавес болған. Дәрісімізді бастайтын болсақ, жоспарымыз компьютерлік жүйе, компьютерлік жүйенің түрлері, компьютердің құрылымы. Яғни мұндағы мақсатымыз студенттерді компьютер түрлерімен және жұмыс істеу тәртібімен таныстыру. Компьютерлік жүйе қолданушы, бағдарламалық қамтама, аппараттық қамтама, үшеу арасында жүретін негізгі процесс. Дербес компьютердің үстел үсті компьютері және де ұялы компьютер болып екіге бөлінеді түрлері. Аппараттық қамтаманың түрлері жүйелік блок, енгізу құрылғылар, шығару құрылғылар, сақтау құрылғылары болып бөлінеді. Енгізу құрылғыларын айта кететін болсақ, пернетақта, тінтуір, джойстик, сканерлер жатады. Ал шығару құрылғыларына принтер, монитор, және дыбыс және оны шығару құрылғылары, яғни колонка наушниктерді жатқыза аламыз. Қатқыл диск HDD, бұл сіздің компьютеріңіз үшін ұзақ мерзімді сақтау. Қатты дискілер деректерді мұрағаттау және сақтау үшін қолданылады. CD-ROM, DVD-ROM. Ол сіздің компьютеріңізге CD және DVD сияқты сыртқы тасымалдағыштардан мәліметтерді оқуға мүмкіндік береді. Әдетте CD және DVD-ROM-ның екі түрлері бар, яғни оқырмандар мен жазушылар. Жүйелік блоктың құрылымы, яғни оған жататындар, видеокарта, дыбыстық карта, CD, DVD-ROM, қатты диск, жады, желілік карта, аналық тақша жатады. Желі мен ғаламторға қол жетімділік құрылғыларына Wi-Fi модулі мен модем жатады. Аналық тақша немесе жалғану тақтасы. Барлық басқа компоненттермен өзара байланысатын негізгі схема, қорек көзі мен құрылғыларын басқарады. Аналық тақша компьютерлік жүйеде байланыс пен қуат ағынын қамтамасыз етеді. КПУ, яғни Central Processing Unit, микропроцессор, компьютердің миы. Микропроцессордың өнімділігіне әсер ететін факторлар. Тактілік жиілігі, шина жиілігі, сөз өлшемі, кеш өлшемі, ядро саны, өңдеу әдістері. Осы әсерлер микропроцессордың өнімділігіне әсер етеді екен. Кеш жады өте жылдам есте сақтау құрылғысы. Онда ол жедел жад пен процессордың жұмысын жеңілдету үшін аралық дәнекер жад ретінде қолданылады. Кеш жадын контроллер басқарып отырады. Сөз өлшемі ол бір уақыт актісінде басқара алатын биттердің санын білдіреді. Дербес компьютерлер әдетте 32-64 разрядты болып келеді. RAM. RAM, яғни Random Access Memory. Сақтау аймағы ол өңделуге тиіс бағдарламалар мен деректерді уақытша орналастыру үшін пайдаланылады. Компьютер сөндірілген кезде жедел жадта сақталған деректер жойылып кетеді. Бұл оның бір кемшілігі десек те болады, яғни ол электр энергиясына тәуелді. Жазылған мәліметтердің барлығы жойылып кетеді. Бағдарламалық қамтаманың негізгі үш түрі. Жүйелік бағдарламалық қамтамаға операциялық жүйенің бағдарламалық қамтамасы, қызметтік бағдарлама жатады. Бағдарламалық қамтама, өңделген немесе жеке бағдарламалық қамтама жатады. Компьютерлік тілдер, яғни сценарийлер. Төмен деңгейлі тіл,
жоғары деңгейлі тіл болып бөлінеді. Компьютердің түрлері. Компьютерлердің түрлерін жалпы 4 түрге бөлетек болады. Ең алғашқы, ең біріншісі ол суперкомпьютерлер, мейнфреймдер, қалта компьютерлер, дербес компьютерлер. Суперкомпьютерлер өте көлемді, ауқымды болып келеді. Және де өте қуатты, жұмыс істеу жылдамдығы мен өнімділігі жоғары. Есептеуіш машиналар, олардың өнімділігін флопс атты бірлікпен өлшенеді. Суперкомпьютерлер әскери мекемелерде, ауа райын анықтау мекемелерінде, аэродинамикада қолданылады. Суперкомпьютер шығарудан алғашқы көшті бастап тұрған 5 мемлекетті және де олардың түрлерін айта кететін болса, Summit, яғни IBM фирмасы ақшыда алғашқы орында алады екен. Екінші орында Sunway Echolight, яғни Қытай алып тұр. Үшінші сері тағы IBM фирмасы, Tanhui Tuo Dant, яғни төртінші орында Қытай, Albright Cloud Instruction. Бесінші орында Жапония алады екен. Мейнфреймдер. Мейнфреймдер компьютерлік желілерде суперсервер ролін атқарады. Көлемді ғылыми есептеулер мен зерттеулер жүргізе алатын жалпы мақсаттағы өте қуатты компьютер. Мейнфреймге бір мезетте көптеген тұтынушылар өз терминалдары арқылы қосылып жұмыс жасай алады. Оның көрсеткіштері дербес компьютерлер мен суперкомпьютерлер аралығында болады. Яғни мейнфреймдерді қолданылатын деген айта кететін болсақ, мына банк салаларында көп қолданады. Яғни ол тұтынушылар туралы барлық мәліметтерді сақтауға өте қолайлы. Қалта компьютерлер кең ауқымды мүмкіндіктері бар ықшам есептеу құрылғысы. Мұнда пернетақтаның орнына сенсорлық экран жабдықталған. Қалта компьютерлерінің кең тараған түрлері, яғни iPhone, iPad, Droid секілді түрлі гаджеттері бар. Осы әлемдегі адамдардың 30% осы қалта компьютерлерін, яғни күніне қолданылады екен. Және осы қалта компьютерлерінің ең көп қолданылатын түрлері олар ер адамдар болып есептеледі екен. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.